Арма көрермен эфир тізгінінде Мөлдір Сағидолла. Бүгінгі қоғамда әлем желеде жеке парақшасын дамытып жүрген жандардың қарасы көп. Бірі интернет арқылы жеке брендін қалыптастырса, бірі жеке тұлға ретінде дамуды көздейді. Ал кейбірі тіптен лайықты контент ұсынудың орнына лайк жинауды мақсат тұтқан. Ендеше бұл тақырыпты ойлайық та бірге ойлайық. Бүгін студиямызға қонаққа қаламыздың белсенді жастары, үздік контент құрушылары мен блогерлер жиналды. Ал біз республикалық облыстық көлемдегі журналистермен бұл тақырыпты саралайтын боламыз. Қош келдіңіздер. Студиямызда көргенімізге қуаныштымыз. Қош көрдік. Алғашқы сұрақты енді бүгін біздің арнамызға келген Данияр Жұмаділ, Жебе қоғамдық бірлестігінің төрағасы. Жалпы Қазақстанда журналистика тарихы сонау 20-шы ғасырда өз бастауын алса да, бір ғасыр салып ортаға қосылған блогерлермен қатар бірдей болып кеткендей. Ара жігін ажыратып қоғамдағы рөлін өзіңіз айтып өтсеңіз. Қайырлы күн. Енді блогерлермен журналистиканың ара жігін міндетті түрде ажыратып алу қажет. Өйткені журналистика бір бөлек тақырыпта, блогерлер екінші бөлек сала. Ол дәл қазір соңғы уақытта ғана, соңғы бірнеше жылдың бедерінде ғана жаңағы бедел алып кішкене ауқымы кеңейіп келе жатқан дүние ғой, бірақ ешқашанда дәстүрлі журналистика мен блогерлікті салыстыруға келмейді, және оны салыстыруға да болмайды, және блогерлерді журналистердің қатарына жатқызуға да болмайды мүлдем. Не себепті? Өйткені дәстүрлі журналистиканың орны қашанда өз қалпында қала береді. Өзіңіз айтып жатырсыз, жаңа тіпті біздің қазақ журналистикасының өзінде міне бірнеше ғасыр болды қалыптасқанымызға. Әлемдік журналистиканың тарихы тіптен терең. Журналист болу мәртебесі бөлекте, блогер болудың дүниесі бөлек. Мен блогерларды кемсітіп жатқаным жоқ. Әрине, олардың да еңбегі бар, олардың да саласы бөлек. Тек қана біз жаңағы журналистикамен оны қабаттастырмауымыз керек деген ойдамын. Әр адам жаңағы түрі жылтыраған, екі ауыз сөздің басын құрай алатын адам блогер бола алады. Қазір қоғам оны дәлелдеп жатыр, және мен осы жерде отырған блогерлерге келісетін шығар деп есептеймін. Бірақ әр адам журналист бола алмайды. Немесе журналист оңай блогер бола алады, бірақ блогер оңай журналист бола алмайды. Біз соны салыстыруымыз керек, және соны міндетті түрде ара жігін ажыратып алуымыз керек. Өкінішке қарай қазір журналистиканы біз төртінші билік деп атаймыз ғой, ол тектен текке айтылмаған дүние. Ол ғасырлар бойы өзінің орнын сол қалыптастырып, осы қоғамда орын алып келе жатқан дүние. Бірақ осы санатқа біз кейде блогерлерді жатқызамыз. Тіпті мысалы біздің өзіміздің төл мерекеміздің тұсында блогерлерді де құттықтап жататын жағдайларды көреміз. Өкінішке қарай ондай олқылықтарды біз жібермеуіміз қажет деп есептеймін. Бұл мен үшін, журналист үшін, жаңа қоғамдық бірлестіктің өкілі деп таныстырып жатырсыз, бірақ мен 2007 жылдан бері осы журналистика саласында еңбек етіп келе жатырмын. Оның ішінде газетте де жаңағы жұмыс істедік, біраз жыл осы телеарна тізгінінде де болдық, ақпараттық сайттарда да жұмыс істедік деген сияқты. Сондықтан да бұл бағыттағы жұмыстарды біз міндетті түрде ара жігін ажыратып алуымыз керек, және осы бағытта ғана қарастыруымыз керек. Түсінікті. Бірақ бүгінде енді блогерлер әлеуметтік желіде өздерінің еңбектері арқылы, мысалы бір сторис деп айтады ғой, соны салудың өзіне бір талай ақша алып жатады, қаражат. Бірақ жуырда бақ өкіліне бір қойылған заң деп айтамыз ба, жаңа заң қарастырылып жатыр. Бұл жайында хабарыңыз бар ма өзіңіздің? Иә, бұл қазір мысалы мынандай дүние. Заңға келетін болсақ, журналистердің бір ерекшелігі, және ең бір кез келген қоғам өкілінен артық тұсы, біз әрбір айтқан сөзімізге жауап бере аламыз. Біз әрбір жазған сөзімізге жауап бере аламыз. Өйткені біз артымызда мыңдаған оқырман, артымызда мыңдаған көрермен, тыңдарман бар екенін түсінеміз. Өйткені журналистке қойылатын талап та сондай, және біздің өзіміздің жаңа бақ саласына қатысты заңымыз да бізден соны талап етеді. Өйткені бір сөзің қате кетсе, сен екінші күні сол әрбір сөзің үшін жауап беруің тиіс. Немесе бір сөзді қате жазып қойсаң, екінші күні сен артыңдағы мыңдаған оқырманды адастыратыныңды түсінуің керек. Бірақ өкінішке қарай блогерлерге ондай талап қойылып жатпайды. Жаңағы ауыз өзімдікі, не айтсам соны айта аламын деген сияқты дүние ғой. Сондықтан да заңды бұл тұста блогерлер қауымы үшін де қатаңдату қажет. Қазір осы мәселе қарастырып жатқанын білеміз. Әрине, блогерлікті жеке сала ретінде қарастыру керек. Ол да еңбек екенін мен жақсы түсінемін. Өйткені
күні-түні контент жасау, жаңағы шағын бір минуттық видеоның өзіне көп еңбек жұмсалады, жаңағы ой еңбегі бар, кәдімгі адамы еңбек бар, оның барлығы бағалануы тиіс. Бірақ блогерлікті біз көп жағдайда коммерциялық негізде ғана түсініп жатырмыз, қашын мәнде блогерлер табыс көзіне айналды. Жаңағы жақсы, жағдайын жақсы болу үшін блогер болуы тиіс деген қағида қалыптасып жатыр. Сондықтан да бізде қазір кейбір журналистер қауымы болсын, КВН саласында жүргендер болсын, жалпы бір қоғамдық өмірде белсенді болып жүрген жастардың өзі көп осы блогерлік салаға ұмтылып жатыр. Бір жағынан өкінішке қарай арзан табыстың жетегі, өкінішке қарай жауапкершілікті түсінбеу. Өйткені блогер болдым екен деп жаңағы кезілген нәрсені контентке айналдырып айта беру оңай дүние ғой, бірақ сен артыңда қаншама адам сені тыңдап отыр, әсіресе блогерлердің оқырмандары, жаңағы лайк басатын желі пайдаланушылардың да қатары көп екенін ескеру керек те. Сен бір сөз айттың ба, сенің мысалы 10,000 оқырманың болса, сол 10,000 оқырман саған сені тыңдады, сені жаңағы саған сенді деген мағынада жауапкершілік болу керек әрбір адамның санасында, ол блогер болса да. Сондықтан да осындай жауапкершілікті біз заң жүзінде блогерлер қауымына да бекіту керек деп есептеймін, және ол қатаң бекіту керек. Өйткені қазір қоғамда болып жатқан көп келеңсіздіктерді біз осы әлеуметтік желіден көреміз. Өйткені ол заңдылық, біз қоғамның адасушылығын да осы әлеуметтік желіден көріп отырмыз. Өйткені қазір халық өкінішке қарай ақпаратты әлеуметтік желіден көп қабылдайды. Өйткені біздің қолымызда күнде телефон, жолда кетіп бара жатсақ, жай жүрсек те, жаңағы жұмыста үзіліс болса да біз телефоннан қараймыз. Ал дәстүрлі журналистикадан, жаңа газеттен оқып, телеарнадан көрген бір бөлек дүниеде блогерлердің айтқанын тыңдап қана адасып жатқан халық өте көп. Соның кесірінен бізде қоғамда өсек аяң көп тарап жатыр, соның кесірінен бізде қоғамда келеңсіздіктер көп тарап жатыр. Хайптың жөні мүлде бөлек, жаңағы хайп үшін неше түрлі дүниені жасап жатқанын көріп жатырмыз ғой. Ал бірақ журналистің бір артықшылығы, кез келген жағдайда қандай ақпарат таратса да ол сол ақпараттың түп тамырына жетіп саралап, екі жақты тыңдап, солай ғана ақты актуалды ақпаратты ғана бере алады да. Біз соны ұмытпауымыз керек. Сондықтан да блогерлерге өзіңіз айтпақшы, заңды қатаңдату керек міндетті түрде. Енді олардың табысына мен ортақтасқым келмейді, жаңа табысына салық төлету керек деген сияқты дүниелер қарастырып жатыр. Мен ешкімнің қалтасына қол сұқпаймын. Мен тек қана жаңағы сөз тұрғысындағы жауапкершілігін айтқым келеді. Сөз ой тұрғысындағы жауапкершілігі міндетті түрде болуы тиіс. Өйткені айта салдым екен, және сол үшін жаңағы 1,000 оқырман жинап алдым деген жетістік блогер үшін болмауы тиіс. Блогер егер шын мәнінде өзін сыйлайтын блогер болса, ол артынан ерген жаңағы мыңдаған оқырманына дұрыс ақпарат таратып, соған қажетті дүние, пайдалы дүние жеткізетіндей болу керек. Енді блогердің де блогері бар. Әртүрлі бағытта бар. Танымдық блог жүргізетіндерді мен жақсы білемін, оларды жақсы сыйлаймын, бірақ хайп үшін жүргізетін блогтарды өте жаным сүймейді, шыны керек. Жақсы, түсінікті, көптен көп рахмет. Бұл ретте жаңа 15 секундтық сторис ішінде жалпы өнімді жарнамалайтындар бар ғой. Бұл бағытта енді заң күшейтілсе әрине жақсы болатын еді. Бірақ міне біздің студиямызға қонаққа телеарнаның журналисі және облыстық Сарыарқа Самалы газетінің тілшісі келіп отыр. Міне Өзгеріс Қонар, Астана телеарнасының журналисі. Жалпы ақпарат кешкі уақытта беріледі, газеттік күн күтеміз, біздің шығатын күндер болады. Бүгінгі таңда газет оқитын адамдардың да бір саны азайған секілді. Жалпы сіздерде шығарылым қалай? Осы бағытта айтып өтсеңіз. Көп әлеуметтік желіге баш айтқан кезде үйреніп кеткен ақпараттық агенттіктер де бар ғой, соны таңдап жатқандары көп болып кетпеді ме? Қайырлы күн. Газеттің бізде облыстық Сарыарқа Самалы газетінің жаңағындай интернет платформасында да өзінің желілері бар. Фейсбук парақшасы, яғни Инстаграм желісі, одан қала берді Телеграмда да, яғни заман ағымына ілесіп жатыр қазіргі редакцияда. Одан қала берді газет оқымайды, қазір жастар кітап оқымайды, газет оқымайды деген түсініктен арылу керек. Оқиды. Оқымайтын деген бір 10-15 пайызы бар шығар жалпы жастардың. Соған бола көрпені сол жаққа қарай тартып, жаңағындай жастарға оқымайды, газет оқымайды деген түсініктен арылуымыз керек. Бұл ең бірінші. Оқиды, себебі қазірде газет құрастырушылар, журналистер қауымы, тілшілер қауымы қызықты материалдар топтамасын жариялап жатады. Блогерде жоқ нәрсе журналистерде бар, өйткені аналитикалық мақала. Әр журналист жалпы материалын жарияламас бұрын бұл өте бір терең сұрыптаудан өтеді, бірнеше адамдардан өтеді. Яғни оның корректоры бар, редакторы бар, шолушысы бар. Блогерде енді ондай жоқ.
ең бірінші бір қатес блогерлердің кемшілігі шығар қатесіміз. Бізде ол бірнеше этаптан өту керек. Сосын жаңағы бүкіл жарияланған материалдарға біз жауап береміз. Болашақта енді бұл мұндай жауапкершілік қазір заң тұрғыда блогерлерге де қарастырылып жатыр. Сонда жаңа сторисі рилсқа салу жарнамалық жарнама ретінде қазір белгіленіп, сосын оларды халыққа салық төлейтін болады. Енді болашақтың еншісінде оны қазан тұрғысына қарастырып жатыр. Ал газет, радио, телевидениеге келетін болса, қазір бұқаралық ақпарат саласын әр саласында жаңағындай видеоконтенттар, жаңағындай әлеуметтік желіде өте қатты дамып келеді. Сондықтан да халық негізгі ақпарат құралдарынан айырылған жоқ деп айта аламыз толық сеніммен. Жақсы, көптен көп рахмет жауабыңызға. Енді біздің студиямызға бүгінгі таңда біздің Павлодар қаласының белсенді жастары да келді. Арнайы осы ретте Бәкіжан Берікұлы, өзіңіз білуімше бір айдың көлемінде деп жаңа айтып өттіңіз, иә? Блогерлікпен айналысып жүрсіз. Мұғалім болып жұмысқа тұрдыңыз ба, мектепке қадалдыңыз ба? Бітті. 20 WhatsApp группа бірден ашылады сізге. 25 мамырда айтамын да. Тиіспей-ақ қою керек еді ғой сол күнге. Павлодарцы жоқ келуде. Қай заманда өмір сүріп жатсыздар айналайында? Өзіңіз айтып өтсеңіз, жалпы идея қайдан пайда болды, неліктен осы бағытты таңдадыңыз? Жалпы бұған дейін үнемі бақылап қана отыратынымызды, қарап отыратынымызды, не айтып жатыр екен, басқалар не айтады екен, не ойлайды екен. Өзімше үн қосқым келді. Мен де айтайын. Неге айтпасқа? Көптеген дүниелер бар, қитығыңа тиетін. Ешкім айтпайды ол туралы. Бәрі қорқады. Айта алмайтын дүниелер бар. Олқылықтар, түсінбейтін дүниелерің бар. Өзің түсінбегеніңді желіге салда сұрап ал. Білетін адамдар сауатта жазып береді астына. Комментарияға толықтай жауап береді саған. Тіпті болмаған кезде сондай өз ақылы, өзіне сыймай бара жатқан адамдар болады, көп жазады кәдімгідей. Жекенге де жазады. Бәкіжан ол былай да былай, былай да былай, тағысын тағы осылай да осылай деп. Сондай жағынан өзім үшін былайша айтқан кезде өзімде біліп жүрейін деген сияқты дүниелермен сондай бір оймен бастап кеткенмін негізінде. Өзімнің қитығыма тиген дүниелер болды, мысалға соларды салдым. Содан кейін көбісі жазыла бастады. Мына бала дұрыс айтады, мына баланың айтқанын неге ешкім айтпаған, неге бүйтпеген, неге сөйтпеген. Одан кейінгі міне бір өзімнің бір 13 мың оқырманнан 18 мыңға дейін жеткіздік. 4,5 мың адам жазылды да. Оның барлығы да ешқандай енді білеміз, кейбір әлеуметтік желіні қолданушылар бастаған кезде ақшасын төлеп қосып алады подписчиктерді. Иә. Сізге өздері қосылды. Ол өзі қосылды, иә. Қазір рилстар деген өте керемет дүние, міне білетін адамдар қазір қолдап жібереді. Мына жерде одан кейінгі міне соңғы айда осы мамыр айында ұстаздардың мәселесін көтере бастадым. Ұстаздардың мұң мұқтажын ішіндегі айта алмай жүрген дүниелерін былайша айтқан кезде бұларды әлі ешкім айтпаған, ешкім айтпайды. Мұғалімдерінің өздерінің бір блогері жоқ қой былайша айтқан кезде, таза айтып беретін. Барлығы балалармен ойнап күліп не түсіреді, тиктоктар түсіреді, соны салады. Соның өзінде де басшылықтан запрет келеді, олар түсірмеңдер, бүйтпеңдер, сөйтпеңдер, сендер неге біреудің баласын түсіресіңдер, сендер неге бүйтесіңдер, сендер неге. Бір жағынан өте қызық. Мынандай мұғалімдер бар екен ғой, иә деп балалармен бірдей дәрежеде ойнап күліп бірге түсіріп біраз сергіту сәті ғой былайша айтқан кезде олар үшін де. Неге оларға запрет қою керек мысалға? Өте табу көп былайша айтқан кезде. Былай істеуге болмайды, былай бүйтуге болмайды, былай істеуге болмайды. Ал мен енді білім саласымен сондай бір берік байланыста емеспін, сондықтан да маған мен айта аламын ондай дүниелер еркін түрде. Иә, еркін түрде соны айта бастап едім. Маған соңғы осы бір айдың ішінде 33 мың оқырман жазылды. Таза ұстаздар, ұстаздардың жа ата-аналар бар, тағысын тағы. Ата-аналарға айта алмай жүрген дүниелері бар ұстаздардың. Мысалы үшін кім айтады оны? Ешкім айтпайды. Неге блогерлерге көбірек сенеді? Бізде енді аудитория бір. Бәріміз халық үшін жұмыс жасаймыз ғой. Журналистер де ақпарат таратушылар, біз де ақпарат таратушылар ретінде қояды да. Бірақ енді бізде көбіне развлекательный контент. Ойын сауық, қызықтыру жағы да. Бұл жеңіл ақпарат. Жеңіл ақпарат, жеңіл қабылданатын ақпарат. Телеарнаға неге сенім жоқ? Телеарналарда енді үкіметтік дүниелер қосылады. Бізге мысалға жасыратын дәнеңесі жоқ. Мен қазір ешқандай хайп үшін айтпаймын. Әскерде жүрген кезде бізге тек қана хабар арнасын көрсететін. Болды.
басқа каналға қосуға болмайды. Жоқ, отырасың, көресің. Өйткені осы уақытта жаңалықтар басталады. Бір қуанатын өзіңнің жерлесің бар, жерлесіңді көріп бір қуанасың. Мен бұл кісін танимын деп айта алмайсың, ешкімге мақтана алмайсың дей тұрған менде де. Өйткені цензура. Таза цензуралық дүниелер көп болғаннан кейін телеарналарда, басқа жерлерде халық көбіне блогерлер тыңдай салған жақсы көп. Жаңа Данияр аға да айтып кетті ғой, любой жерде отырып алып былай ашып қарап отырасың. Рахат. Жаңалықты білу үшін нақты мысалы сіз көресің, мысалы қазір жаңада айтып өтті ғой міне Алтынбекте. Барлық шығатын дүниелер мысалы әлеуметтік желіде таратылады. Мысалы біздің телеарнаның өзінде де эфирге шығады. Инстаграм парақшасы. Бірден инстаграм парақшасы, сайт бар. Өзің сол жерде нақты ақпаратты білу үшін қарайсыз ба? Мен қараймын, иә. Мысалға бүгін қонақта кімдер болғанын білемін мен таңғы эфирде. Мен түстің кезінде кіремін де қараймын. А, кімдер келіпті ғой, иә. Мә, таңертең қарай салу керек еді. Болмаса бір күн бұрын салынған кезде білесің, а, ертең кімдер келеді екен. Жарайды. Тым құрмағанда онлайн болсын қарап көрейінші деп, басқа жерден жұмыстан болсын тауып алайын, қосайын, қарайын деген сияқты. Жақсы екен. Жаңалық көресіз, иә, онда өзіңіз. Иә. Ертелернасыне газет оқисыз? Газет оқымаймын. Бірден айтамын, бұл өтірік болады, мен өтірік айтқым келмейді. Телеарна қараймын. Газет қарамаймын, газет оқымаймын. Радионы қазір сирек қосатын болып кеттік. Радионың өзін баяғыда телефон арқылы қосып, телефоннан тыңдап жүретінмін де. Осындай бағдарлама осы уақытта болады дегеннен кейін ғана арнайы бір бағдарламалар ғана болды тыңдайтын, соларды ғана тыңдайтынбыз. Газеттен маған бұрындары өте қатты ұнайтын дүние әдебиет жағы көп болатын. Развлекательный дейді ғой былайша айтқан кезде. Енді таза рухани әл-қуат аласың газетті. Газеттің соңғы жақтарында біреудің өлеңі жарияланатын. Асып шығасың, бұрасында бірден мен алдына қарамайым, кім тұр ол жерде. Артын бұрамдағы өлеңін оқып аламын. Жаңағы қысқа-қысқа әңгімелері болса шықса, үзінділері болса да әңгімелердің соларды оқитынмын. Өйткені маған пайдалы. Маған керегі сол. Жаным рахаттанады. Бірақ газет не? Бірақ ақпаратты ол жерден оқығым келмейді. Газеттің өзі былайша айтқан кезде кітап болсын, газет болып ашып өзі иісін өзі қайда жатыр. Меніңше әлі білмейтін сияқты. Жоқ, мынадан мүлдем мынандай бір дүниені ұғуға болады. Бәкіжанның бір ұтатын тұсы, бұның мамандығы журналист. Мен жаңа сөздің басында айттым ғой, кез келген журналист блогер бола алады. Көріп отырсыздар, оның сөз құрамы барлығы дұрыс. Және ол қоғамдағы болып жатқан мәселелерді айқын бағалай алатын адам. Сонысымен де бұл қазір ұтымды, жаңа ұстаздарға да жақты, ата-аналарға да жақты, өзіне контент жинады, подписчик жинады. Бірақ мынандай дүниені ұғыңыздар. Біз блогерлардың көп болуы арқылы халықты жеңіл дүниеге үйретіп жатырмыз. Өте жеңіл дүниеге үйретіп жатырмыз. Кез келген дүние, газет болсын, телеарна, радио болсын, сіздердің құлақтарыңызға алтын сырға, әлеуметтік желі болсын, инстаграм, фейсбук, барлығы тәрбиенің құралы. Барлығы тәрбиенің құралы. Сіздер адам тәрбиелеп жатсыздар. Сіз не айттыңыз? Екінші күні бала оны естейді. Сіздерді шектеу жоқ қой мысалы. Бала естейді, үлкен кісі естейді. Ол ертең содан тәрбие алады да. Мынау жаман десеңіз, мұғалім жаман десеңіз, ертең шынымен де Бәкіжанның 33 мың подписчигі айтады, мұғалім жаман екен дейді. Біз адам тәрбиелеп отырмыз ғой. Біз соны ұғуымыз керек. Өкінішке қарай блогерлер қауымының көпшілігінде ондай ұғым жоқ. Біз неге газеттен қашамыз? Біз неге телеарнадан қашамыз? Қазір заман цензураның заманы емес. Журналистикада жұмыс істейтін адам жақсы түсінеді. Қазір шындықты айту батырлық емес. Кез келген адам қолына Фейсбукты алады да жаза салады мысалы. Ол блогер болмаса да мысалы. Жазғың келді ме? Жаздың. Өзгеріс Қуанар Астана телеарнасында жұмыс істейді мысалы. Облыстағы қандай өзекті мәселелерді көтеріп жатыр. Ел айтпаған дүниені айтып жатыр. Қазір журналистикада цензура деген ұғым жоқ. Ол анау мысалы біз журналистиканың да екі жағын ажыратып алуымыз керек, түсінетін адамдар түсінеді. Ол мысалы әкімдіктен қаржыландырылатын журналистика бар, бірақ тәуелсіз журналистика бар. Сондықтан да бізде тәуелсіз журналистика бар кезде бізде сөз бостандығы жоқ деген сөзді айтуға болмайды. Бізде бар. Журналистер де елдің айтқан сөзін айта алады. Бірақ бұл жерде жаңа Алтынбек айтып өтті ғой, ешбір блогерден айтып көріңізші, журналистік зерттеу деген немене деп сұрап көріңізші. Білмейді. Журналистік зерттеуді қалай жасау керек деңізші. Білмейді. Сараптаманы қалай жасау керек деңізші. Білмейді. Репортаж не? Білмейді. Қалай оның барлығын салыстыруға келеді? Сыртында еңбек жатыр, иә, дұрыс айтасыз. Бірақ соңғы кезде мысалы жаңа айттыңыз ғой, тәуелсіз журналистер, өз ойын еркін білдірген журналистер шыны керек бір басқан кезде енді бір темір тордың ар жағына да түсіп жатады.
журналистерді қорғау мақсатында? Журналистердің темір торғары жағына түсіп жатқаны себебі журналистің кінәсінің өзінен. Өйткені біз қазір қандай қоғамда жұмыс істеп жатырмыз? Біз табыс құмар қоғамда өмір сүріп жатырмыз. Блогерлердің де жұмысы соған бағытталған. Мысалы, табыс табу ол енді жаман дүние емес, сен табыс тапқың келген нәрсе жақсы ғой, сен отбасыңды асырайсың, кішкене нәпақан көбірек болады деген сөз. Бірақ журналист, өзін сыйлайтын журналист ешқашанда ақылы түрде материал жазбайды. Соны ескеріп алыңыздар. Мен мынаны жазшы, мен саған осыншама төлеймін деген ешбір журналист ондай дүниеге бармайды. Жақсы, көптен көп рахмет сізге жауабыңызға. Егер рұқсат болса, мен қосып кетейінші. Мен жерде Данияр мырза дұрыс айтып отыр. Жәнегі блогерлерге былай айтқанда мүлдем білім жетіспейді. Білім дегенде қалай, жәнегі егер журналист болса, ол блогер болып кету оңай. Бірақ бізде көбі әртүрлі саланың мамандары, мысалы, ең алдымен блогер болу үшін медиа сауаттылық қажет. Медиа сауаты болу керек. Бізде көп жағдайда блогерлерде және медиа сауат жоқ. Яғни олар нені жариялауға болады, нені жариялауға болмайды дегенді оларды түсінбейді. Оларда шектеу жоқ, айтқанда әдеп жоқ, этика болу керек бұл жерде. Блогерлерді кінәлай беруге болмайды, бірақ өзіміздің әріптестерімізде және медиа сауаты өте төмен болып жатады. Осы блогер болсын, журналист болсын барлығына айтарым, яғни бірінші медиа сауаттылығын арттырып алса. Айтайын дегенім, блогер болуға оңай деп жатсыз ғой. На самом деле, мен жақында ғана блогер болдым. Но өзім түсінгенім, ол өте оңай емес. Өйткені оған уақыт керек, оған сила воли керек. Қай бағытта контент түсіресіз? Бағыт ол басында менде сондай доброе дело, сондай мен шо суретке түсірем и адамдарды уличный фотограф болады ғой. Набережінде жүріп со адамдарды суретке түсіресің, соларды обрабатывать етіп оларға жібересің. Но ондай контент аса қатты не жүрмейді. Мен ойлаймын, что пранк сондай нәрселер ғана өтеді адамдарға. Жаңағы. Но өзімнің ескілгенім ол оңай емес деп ойлаймын, өйткені өте көп уақытты қажет етеді. Уақытты, еңбек, энергияны талап етеді. Оцените, пожалуйста, мой образ от 1 до 10. Вы верите в чудо? Да. Это вам. Это чудо? Спасибо. Я уличный фотограф. Хотелось бы вам делать классные кадры, если вы не против. Нет, я не против. Қарындасымызға сұрақ қойғым келіп отыр. Сіздің жәнегі блогер болудағы мақсатыңыз не? Қандай? Не үшін блогер болғыңыз келді? Әрбір адамның мақсаты ол өзіңді көрсете білу, то есть продуктивный жағынан. Мен макияжбен айналысам, и адамдарды, может быть, қызықтыруға, және де өзіміздің харизмамызды, мүмкін өзіміздің талантты бәріміз, талантты екенімізді көрсету үшін, может быть, сол үшін. Мен өзім өте қорқатын адам болатынмын, бұрын. А қазір осы блогерство арқылы мен халыққа танылай емес, ашыла бастадым. Соның бір пайдасы ол, сен адамдарға ашыласың. Өйткені мен өте жабық адам болатынмын, мен ешкімін сөйлесе алмайтынмын. Но блогерствоның бір пайдасы ол адамдармен сөйлесе алу. Тұлға ретінде жетілуге себебін берді десе, әрине ол қуантады. Осы ретте біздің студиямызға қонаққа Саят Елгондинов келіпті. Қош келдіңіз. Сіз өзіңіз қай бағытты ұстанасыз? Қанша уақыттан бері осы салада жүрсіз? Білуімше, сіздің өзіңіздің жобаңыз бар, адамдар жобасы. Несколько лет тому назад был так называемый ночной тариф на потребление электроэнергии. И это была очень хорошая поддержка для народа, в том числе для жителей сельской местности. Многие меня просили в комментариях также промониторить магазины, увидеть цены. Однозначно нужно увеличивать пособие по уходу за ребенком и продлевать его до 3 лет. И должны уважать пенсионеров. Я уже неоднократно поднимаю этот вопрос. Я менің авторлық жобам
адамдар, ол яғни қарапайым адамдардың өмірі бірнеше шығарылым шықты. Мысалғы, үшдіркін Азия чемпионы ауылдан шыққан, Успен ауылдан Смагулов Ержан туралы түсірдім. Сол оның өмірінде мысалға амрестлинг бойынша қазіргі таңда Павлодар облысында мысалға ассоциация жоқ, федерация жоқ. Ол өзі Дубайға барып, өзі сол құжаттарды тапсырып, мысалға әр түрлі проблемаларды айтқан сол қарапайым ауылдан шыққан мысалы спортшылар да туралы шығарылым. Сонымен қатар еріктілер, я волонтерлер туралы мен түсірдім. Яғни басты мақсат бұл қарапайым адамдардың өмірлерін көрсету. Және ағамыздың сөзіне қосыламын, медиа сауаттылық керек әрине. Сонымен керек, сонымен қатар тек қана блогерлерге емес, мысалғы журналистерге де керек деп ойлаймын. Мысалға айтқанда, қазіргі үкімет сағаттан кейін, мысалы мәжілістен кейін министрлік шыққанда журналистер әр түрлі мысалға министрлерге сұрақ қояды. Және деңгей, сұрақтардың деңгейі өте төмен. Мен де сол журналистерге де медиа сауаттылық керек деп ойлаймын. Рахмет. Жақсы. Рахмет көптен көп. Құстарларыңыз бар ма? Мысалы, мен блогер Саят, мысалы, жақсы адамдардың жақсы игі ісін, жетістіктерін көрсетіп жүр. Иә. Саятты да жақсы танимыз. Өзіндік орны бар. Және бұның контенті сапалы тұрғыдан жақсы бағаланып, оны біз де жақсы бағалаймыз, жұмысына тек қана қошемет. Енді мынандай мәселе ғой, біз жаңғы блогердің де блогері бар деп айттым ғой сөзімнің басында. Блогерлердің де өзінің ара-жігін ажыратып алу керек, қайсы шынымен де халық үшін жұмыс істейді, контент үшін жұмыс істейді, еңбек жасайды, ол жаңа Саят Бәкіжандар мысалы. Ал бірақ біз қазір жаңағы мен айтып отырмын ғой, блогерлер халықты жеңіл дүниеге үйретіп жатыр деп. Біз қазір блогер деген дүние санамызда халықтан қазір блогер деген кім десең, анау вайндармен шатастырады да. Қазір біз блогерді сол әзіл, оспақ сондай дүниемен қабылдаймыз. Өйткені неге? Блогерлердің көпшілігі сол жеңіл дүниеге әуес болғаннан кейін сондай ғана қалыптасып қалдық. Оның ішінде жаңа сапалы контент жасайтын Саят бар екен ғой деген сияқты дүниені көп білмеуі де мүмкін. Немесе өзі газет оқымайтын, жаңа телеарна тыңдамайтындар Саятты да көрмейді. Өйткені оның контенті сапалы. Ол жаңағы маңызды дүниені, адамның еңбегін көрсетеді. Ал біздің халық көпшілігі мүмкін жеңіл дүниеге құмар шығар. Біз әзіл тыңдағымыз келетін шығар. Енді әзілдің де пайдасы бар шығар. Жаңағы бір минут күлген адамның өмірі қанша секундқа ұзарады. Мүмкін сол жағынан пайдасы бар шығар, бірақ басқадай пайда көріп тұрған жоқ мен шыны керек. Біз жеңіл әзілге. Енді жаңа журналистикадың медиасы деп жатыр ғой, журналистикада кәдімгі журналистік этика деген жеке сабақ бар. Біз 4 жыл оқыған журналистер біледі, кәдімгі этиканы жеке меңгереді. Оның барлығын жаңағы барлық журналистер меңгеріп шыққан. Енді әрине қазір кейбір журналистер бар, олар да сол әлеуметтік желінің әсерінен хайп қуып жатады. Бір қуаңлақ бір қарнымай шірітеді дейді ғой. Хайп қуып жаңағы шендінің артынан жүгіріп, оны бір сөзден тосылдырғанын бір жақсы бағалап өзіне бір меже санайды. Неге? Өйткені халық соны талап етеді. Анау біз халықты соншалықты деңгейге түсіну сапасын жаңағы жеңіл дүниеге үйретіп тастадық. Халық жаңағы бір қалыпты маңызды дүниені қабылдай алмайды, бірақ жеңіл нәрсені көреді. Халыққа сен бір әкімге барып, сен неге мынаны жұмыс мынаны түземедің десең, халыққа сол ұнайды да. Немесе жаңағы парламенттен шыққаннан кейін министрлерге барып, сіз неге мынаны білесіз бе, сіздің балаңыз шетелде оқиды екен ғой деген сұрақ қойса, халыққа сол ұнайды да. Неге ұнайды? Өйткені халықтың ойлау түсінігі қазір газет оқымағаннан, жаңағы радио тыңдамағаннан, телеарнаның дұрыс дүниесін қабылдамағаннан халықтың түсінігі де төмен деңгейге кетіп бара жатыр. Оны мойындау керек шынымен. А бұл төмен деңгейге түсуінде блогерлердің еңбегі өте зор. Өйткені бірден өздеріне алып кетсе, ондай ақпараттар әлеуметтік желіде тез тарайды. Иә, сондықтан соның жетегінде қазір барлық соның жетегінде кетіп бара жатыр. Барлық жеңіл дүниеге кетіп бара жатыр. Жақсы. Рахмет сізге көптен көп. Енді студиямызға қонаққа жаңа ғана көрдік. Сіз Нұрқуат Садығайсын деп білетінбіз, иә? Бұрын сізді әнші ретінде. Бүгінгі таңда жұрттың байы деген Инстаграмдағы парақшаңыз арқылы танимыз. Енді ең алдымен жалпы бұл салаға қалай келдіңіз? Неліктен?
Мысалы Жұртымбай деп, мысалы өмірімде олай Инстаграм ат қойым деп ойлаған жоқпын. Енді ол атты мен қойған жоқпын. Оны мына Қазақстандағы деп айта беруге болады. Себебі Қазақстанның шет-шетінен қарайтын әйел азаматшалар қарайды. Осы мен постоянно есік алдында жұмыс істеп жатамын ғой. Енді агородта жұмыс істеп жатамын, стройкада жұмыс істеп жатамын. Одан кейін осын комментарийде көбінесе жазады, әне Жұртымбай жатпайды, ананы істеп жатады, Жұртымбай деген осы екен ғой деп. Одан кейін көп сондай комментарий болғандықтан сосын неге солай қоймасқа деп Жұртымбай деп кішкене ерекшелендіріп қойғандағы түрім бар. Халықтың өзі қойып берді ғой. Халықтың өздері ат қойып берді. Сол үш жылдай болды осы видео түсіріп айналысып жүргеніме. Блогерлікпен, мобилографиямен. Сізде жаңа айтып өттік алдында ақша беріп, өзіне оқырман жинайтындары бар, бірақ сіздікі өздері қосылған, жаңа айтып өттіңіз Қазақстан бойынша деп, қаралым саны 45 мыңнан асады екен, лайктарыңызда бір 2-3 мыңнан жоғары. Ол Инстаграмда, ТикТокта қазір 70 мың адамға жетті. 70 мың адамға жетті, онда қаралым деген көбінесе енді оңтүстік, жаңағы Тараз, Шымкент, павлодардан аз именно, жаңағы батыс Қазақстан кәдімгі жақсы. Көбіне әйелдер қауымы шығар, иә? ТикТокта әйелдер, сосын балалар қарайды, сосын Инстаграмда көбінесе әйелдер, сосын ана мен жек көретін еркектер, ана әйелдердің күйеулері. Жұртымбайлары ғой, иә? Иә, Жұртымбайлар осы неме істеп отыр екен деп әйел айтқасын қарайды ғой. Барлық статистиканы сені жек көрмей ме ойлаймын? Еркектердің ішінен мен өзім жазылғанмын. Және де, иә, оның ішінде жаңағы подписка жасамай қарайтын қаншама адам бар екенін бір рет қарағанмын ғой, осы кімдер қарайды деп. Сөйтсем подписка жасамайды, бірақ постоянно бақылап отырады екен. Енді сіз осы саланы таңдаған кезде өзіңіздің бастапқы мақсатыңыз қандай болды? Оқырман жинау ма, немесе өзіңіздің ұнайтын ісіңізді тек қана әлеуметтік желіге жариялап көрсету ме? Мысалы осыдан үш жыл бұрын карантиннің кезінде ауылда мысалы бала шағамызбен қыдырайық десек ешқандай парк жоқ, ештеңе жоқ, не бір нәрсе мороженое жесең мусор лақтыратын жер жоқ. Сосын бір бұрынғы парк болған жердің барлығын тазартып, ауылдан не ақша жинап, өзі кім қолдайды солар. Сосын бір екі орындық қойғам әдемілеп, қолдан істеп, қолдан жасап. Одан кейін барлығы ұнатып қойдым барлығын ауылдықтарға. Сосын бір парк, кішігірім парк істедік. Оны тоже өз қолымнан, иә, 12 орындық, ана жер гүлдің несін, пирамидасын істеп, одан әкімшіліктен 3 миллион бөлді. Ауылдың пайдасын тигізді. Оның барлығы мысалы видеоның арқасы деп ойлаймын. Видео түсіріп халыққа дәлелдеп көрсетпесең, монтажын жасап әдемілеп көрсетпесең, оны тоже ешкім қолдамауы да мүмкін еді. Сол кезде сол видеоның арқасы деп ойлаймын. Бір жағынан істеген нәрсемізді халыққа жеткізіп көрсетіп отыру керекпіз. Көптеген адамдар бар, мысалы қаншама жұмыс істейді, бірақ оны ешкім білмейді де, бағаламайды да. Қаншама адамдар солай жүр. Бір екі жылдай болды, есік алдында бассейн істеп, сауна істеп, тағы неше түрлі мангальный соны барлығын істеп жатқан кезде әрқайсысы қалай жасалғанын айтып отырып видеоға түсірген кезде ТикТокта жақсы тарала бастады. И одан кейін шабыт та оянды. Ана жерде неше түрлі комментарий, ой молодец ана мынау деген, одан сайын неше түрлі видео түсіріп қазір міне саунамызды да аяқтап тастадық, бизнесіміз жүріп жатыр, контентіміз де жүріп жатыр. Ал енді жаңа көрсеткен өзіңіздің сертификатыңыз, бұл жерде сіз өзіңіздің қандай өнеріңізбен алдыңыз? Мобилография саласы деп тұр, қандай жұмыс? Әділ Ахметов деген мықты актер бар ғой, журналист деп те ведущий деп айтамыз. Әділ Ахметов өзінің бағасын берді, негізі халық та бағасын берді, бірақ ана именно осы сертификатты беріп жатқан кезде видеоны жаңағы зиялы қауым барлығы көрді, 100-ден асты жаңағы Ринат Саитов, Асманбек Шығатаев, көптеген профессорлар, бизнесмендер барлығы болды, жаңағы Нұркен ағамыздың таныстары. Сол кезде барлығы енді бірінші видео көрсетіледі, жаңағы үшінші орын көрсетіледі, бас жүлде көрсетіледі, ешкімде ешқандай реакция жоқ, бәрі фуршетте тамақ ішіп жүр. Мен видеом қосылған кезде кәдімгі ана ішінде телесериал сияқты басталады да, кішкене кіріспесі бар, ортасы бар. Одан кейін соңында Аспанбектің өзінің жаңағы мәшһүр жұрттың жақсы әңгімелерін айтады. Сол кезде тақырыпқа сай деп кәдімгідей жаңағы ведущий жүргізіп жатқан кісі айтты, актерлық шеберлігі мықты екен, монтажы өте жинақы, өз орнымен звуктар барлығы жақсы пайдаланған деп солай мақтады, халық бағасын берді. Сол кезде осы 500 мың деп облыста абыроймен, иә, абыроймен кәдімгідей алдық. Осындай қуанышты сәттеріңізде бөлісіп отырасыз ба? Қуанышты сәттерім бөлек, иә, мен ана жолы бір ай бұрын жариялаған, бір ай мен демаламын дедім. Сіздер де менен демалыңыздар, мен де сіздерден. Кішкене монтаж жасап оңай емес, күнде историяны салудың өзі прямой былай сала саласыз ғой, ол кезде қатты өтпейді де менің видеоларым.
плюсовкаға үйреніп қойған әншілер сияқты монтаж жасап музыкасын қойып деген сияқты жоқ негізі демалыс алудың қажеті жоқ бұл тұста күнделікті күнде бір уақытпен салып отырсаңыз өсе береді иә сол бағыт бойынша бірақ мен демалыс алып қалдым ғой кәдімгі өзімді біраз салмақ жинай бастадым ешқандай жұмыс жүрмейді и видеоны қоспаған кезде адам кәдімгідей басқаша қимылдайды екен студиямызға қонаққа осы біздің павлодардағы жас буынды жинап отырмыз контент жасаушылар осы мысалы ерасыл рамазан айнұр есенжол диляра міне әйгерім деген қыздардың барлығы да біздің павлодарды басқаша көзбен көре алады мысалы шыны керек кәсіби мамандар басқаша түсіреді мысалы жаңа сөзіңіз айтқандай біз түсіргеніміз олай шықпайды иә айтып өтсеңіздер мысалы осы ретте айтып өтейік иә баянауыл ауданы қаражар ауылындағы есен жүсіпбаев деген ағайды танитын боларсыздар иә танисыздар ма ол кісі шығайық дегенбіз осы ұялып шықпады видео жіберіңіз деп айтқан еді келіспеді ол кісі мысалы өзінің ауылында мысалы қаражарды қазір барлығы біледі иә қаралымдары көп подписчиктары көп ол кісі фейсбукта данияр аға сіз фейсбукта көп отырасыз ғой өзгеріс аға білемін бақылайсыздар ма иә көріп отырамын ол кісіні ол кісі мысалы өз ауылын осындай деңгейде көрсетіп жүрсе міне облысты біздің қаламызды жас буын өте жақсы міне есенжол бізде фотограф иә енді айтып өтсеңіздер неліктен сіздерге ұнайды ерасыл міне кім айтады айтсаңыздар болады микрофонды ал қайырлы күн қалдарыңыз қалай қош келдіңіз бірден шақырғандарыңызға көптен көп рахмет енді мен өзім жайлы айта кететін болсам негізі мен фотожурналистпін негізгі бірақ енді қатты блогерлікке келген жоқпын енді былай ең бастысы бағана айтып отыр ғой просто өзімізді біз көрсетуіміз керек өзімізді қазіргі заманда сата білуіміз керек дейді ғой және сату үшін бір нәрсемен айналысу керек сосын былай да көрдік былай да көрдік енді ештеңе шықпады сосын енді бір әлеуметтік желіде көп отырғаннан кейін қарайсың да мысалы ананы қарайсың мынаны қарайсың сол кезде бір кісілердің бір адамдарды түсіріп жатқан эмоцияларын түсірген кадрлары көрген кезде бір адамдардың енді көресің ғой реакцияларын көресің сосын неге осыны павлодарда жасап көрмеске деп шешіп негізі біріншісін жасадым қатты өтпеді сосын екіншісін жасадым енді былай өтті адамдарға анау эмоциясын көрсету керек шынайы эмоциясын ең бастысы сол фотоға түсіріп арқылы диалогпен ең бастысы сөйтіп қазір дамып келе жатырмыз енді қатты блогер болмасақ та енді барымызды салып жақсы жерлерін көрсетуге павлодардың әдемі жерлерін көрсетуге барымызды салып жатырмыз осы қатты енді не жоқ неге соны жасамасқа соны неге жасамасқа деп жақсы рахмет көпте көп ерасыл рамазан міне бізде диляра деген жас мобилографтардың бірісіз иә сіз қандай бағытта түсіресіз қайырлы күн құрметті қонақтар мен міне мобилографиямен бір жылдан аса уақытта айналысып келемін осы тұста мен негізінде бірінші курс бітіргенде мені торайғыров университетінің баспасөз қызметіне СММ маманы ретінде жұмысқа алады содан бастап менің фотоға және де видеоға деген қызығушылығым сол жерде басталды содан бастап неше түрлі курстарға жазылып сабақ алып жүрдім міне қазіргі таңда осындай бір фэшн мобилограф дей ма және де сол жаққа бет бұрдым бірақ та көбінесе мен мемлекеттік структурада түсіріп жүрген адам болатынмын осындай бір политикаға байланысты кездесулерді түсіріп жүрген мобилографпын негізі бірақ та осы жерде айта кететін жайт мысалы жаңа блогерлер журналистер дедік оларды әрине де салыстыруға болмайды себебі олар екі түрлі сала бірақ та журналист ол блогер бола алады себебі қазіргі таңда барлығы әлеуметтік желіде отырады біздің кішкентай үйде отырған балаларымыз барлығы олар тиктокта отырады инстаграмда барлығын біледі және де сол арқылы егер де біздің журналист ағаларымыз әпкелеріміз барлығы сәл инстаграмға бас бұрса дейді ғой блогер болса және де біздің мысалы осы жастардың санамыз ашылады дейді ғой өз басым мысалы шын айтайын газет оқымаймын теледидар аз қараймын көбінесе осы жұмысым телефонға байланысты болғандықтан инстаграмда көп отырамын осы жерде айтатын жайт шыны керек әлеуметтік желіде сапалы контент жоқ сапалы контент өте аз егер де оны біз сәл қосылып дамытсақ біздің жастарды соған бастарын бұрып оларды үйретсек оларды шақырсақ әрине де біздің қазақстандағы медиа саласының бір тағы да бір үлкен деңгейге көтеріледі деген өзімнің ойым бар және де тағы да айтатын жайт мысалы тиктокта отыратын көп адамдар анда көбінесе қалай айтсам екен
видеолары неше түрлі бір мәдениетсіз дүниелер өте көп. Оны біздің қарайтын кішкентай балалар оны қарап, үйде қайталайды. Ол бізге бәрімізге қалай десең, жат нәрсе, себебі біз бала кезімізден тәрбиелі ортада өстік, ата-аналарымыз бізге тәрбие берді, барлығымыз құрмет деген нәрсені білдік. А қазіргі жастар не? Автобуста отырсаң, үлкен адамдар орын бермейді. Ол бәрі сол видео TikTok-қа салады, анда бір қыз мысалы айтады, мен де шаршадым, бұл менің де орным, бірақ та әрине біз барлығымыз шаршаймыз, біз де барлығымыз жұмыс жасаймыз, бірақ та құрмет деген, сыйластық деген бірінші орында болу керек осы жерде. Біз жас болғаннан кейін үлкен ағаларымызды, апаларымызды бәрін құрметтеуіміз керек, және де отысы тұста біз оны әлеуметтік желіге салып таратуға болады деп айта аламын. Мысалы осы жерде отырған барша адамдар мен кейбірлерін ғана танимын, шыны керек осы жерде бүгін танысып сәлі қалайтып бізде ақпарат алғаным, ақпарат алғаным өте қуаныштымын. Шақырғандарыңызға көп рахмет. Сол сөз кезегін келесі әріптесіме беремін. Мен есім Айгерім. Мен осы мобилоктардың арасында ең жас маман сияқты айтсам болады, өйткені мен өзім самоучка сияқтымын. Шынды айтам, ешқайдан үйренген жоқпын. Осы қазір жастар сияқты Инстаграмда, ТикТокта бәрін бақылаймын. Және де сол өз көз қарасымен өзім түсірем. Және де осылай Айнур арқылы мен қазір мобилографияға саласына келдім. Бір жылдай болды. Мысалға мен осы маған туған күнімен ата-аналарым телефон әперді. Соны ойладым, ал неге осы телефонды пайдасын тигізіп, өзіме тағы да бір табыс көзін. Өзім визажистпін, және де ол мамандық, біз жастар қазір жақсы бір жерде ғана жұмыс істей бермейміз, екі-үш жұмысты бірге алып жүре беруге болады. Осы SMM арқылы мен бір жылдай магазин жүргізіп, және де өзіме опыт жинап алдым. Енді қазір мобилография саласынан келіп, осындай көп адамдармен танысып жатырмын. Және де осылай айтады ғой, из зоны комфорта выход. Адамдармен сөйлесіп, осы өмірге ашылып дегендей көп пайдасы тиіп жатыр, шынымды айтам. Және де өзімде бір жаңа жағынан ашылып жатырмын деп айтсам болады. Жаңа ортада өзіңіз көрсіздіңіз, бәрекелді, жақсы. Енді жаңа Айнұр ханым да осы жерде айтып өтті, өзіңіздің бір қорқынышыңызды, мысалы камера арқылы жеңдіңіз, өзіңізге бір пайдасын да берді деп. Жақсы, көптен көп рахмет. Бұл жерде бір ғой, есен жолдық жақсы сөз айтты негізі. Өзін өзі сата білу деді. Бұл жерде кімде болсын, өзін өзі сата білгені өте дұрыс. Қазіргі енді заманның талабы сол болып тұр. Мысалға, мен күшті сөйлей аламын, мен дұрыс айта аламын. Тағысын тағы да, неге жаңа блогерлер журналист бола алмайды деді. Бірақ НТК арнасындағы телешоуларды кімдер жүргізіп жатыр қазір? Блогер КВН-шіктер жүргізіп жатыр. Мәселе суда бола алады, олар да бола алады. Бірақ сауаттылық жоқ. Мына тұста осы жақты қолдап кетемін, өйткені сауаттылық жоқ. Әйтеуір мен дұрыс сөйлей аламын, мен әдемі сөйлей аламын, мен камераның алдында ұялмаймын, тағысын тағы деген сияқты сондайлармен алып кететтік. Және де каналдың рейтингісін көтеру жолында жаңағы оқырмандар, артында халқы бар ғой, оны көретіндер, оларға қызық. Бүгін сізді қарадық, бүгін тағысын тағы оны фотоға түсіреді, салады, тағысын тағы телеканалдың парақшасын да ары қаратай дамытып жібереді. Телеканалдың әлеуеті өседі сол арқылы. Кешіріңіз, осы жерде бір нәрсе қосып кетсем, жаңа біз айттық қой, блогерлер журналист бола алмайды. Сіз НТК телеарнасын мысал ретінде келтірдіңіз. Осы жерде НТК-да бір бағдарлама бар ғой, Айнура әпкеміз жүргізетін. Енді былай қарап тұрсақ, ол адам блогер. Инстаграм сонымен танымал болған, бірақ та оның теле бағдарламаны жүргізуін стилін көрсек, ол қалай отырады, бейтіп отырамай керек, күліп отырамай керек, ол этикаға сай емес, әдемі емес. Сауаттылы жағынан осы жағынан қолдайды. Мен мысалы осы жақтан өзім. Бірақ оларды журналист ретінде алып жатыр ғой. Бірақ өкініштісі осындай жерде, енді мен ағаларым бірден қолдайтын шығар, мысалы жұмыста болсын, блогерлер мысалы 4 жыл журналистиканы оқу көбі барлығы біледі. Журналистикада грант бізде Қазақстанда мүлдем аз бөлінеді. Сондықтан онда ақылы түрде оқимыз, мысалы өзімде ақылы түрде оқып шыққам. Бірақ енді бүгінгі таңда осылай жеңіл жолмен блогер болып кеткендер телеарнада да жұмыс жасайды. Әншілер де, енді ол жақ. Уақытша ғой. Бірақ заманның талабы сондай болып тұр ма? Уақыт өткеннің ол қызығы басады, жаңағы блогерліктің де жаңағы блогерлер, енді әр блогердің артында жұлдыз болғысы келіп тұрған адам тұрады. Себебі экран жаңағы телевидениеге, газет, радиоға кіре алмаған адамдар бір экран арқылы саналау іздейді.
осында бір елге танылайшы менде деген сияқты. Әйтпесе жаңа сөз арасында кім айтты, қайырымдылық жасап, бір килограмм алмасын беріп, оны бір апта жарнамалайтын блогерлер де бар. Осы жағынан кішкене абай болу керек, өйткені оң қолын берген садақан сол қолын көрмеу керек деген хадистер бар. Жұлдыз болғысы келіп тұрған адам тұрады әр блогердің артында. Бұл жерде жаңағыдай мен журналист болайын, кәсіби журналист болайын деген мақсатпен телеарнаға барып жатқан шамалы шығар жаңағы. Мен танымаймын, қандай кім дедіңіздер? Айнура деді. Айнура, иә. Айнур Батырхан қойыңызшы. Жұлдыз болғысы келіп. Анар Батырхан. Сен мен осы кәсіби журналист болайын деп нетсе, бәлкім сырттай болсын оқып келуші еді мүмкін. Иә, иә, иә. Өйткені қазір журналист жаңағы блогер болу оңай, журналист болу керек жоқ деген, енді бұл қаншама журналист мамандығын үйретіп жатқан ұстаздардың оқып жатқан еңбегін еш қыламыз. Осы жерде кішкене. Негізі жай адамдарға журналист болу немесе блогер болу өте қиын деп ойлаймын. Себебі мен жаңағы кітап оқымағандықтан, газет оқымағандықтан бір сөз, бір историяны түсіру үшін кейде 15 рет дубль жасаймын, бір әріптен шатаса беремін, жаңағы бір қиын сөзді айта алмай қала беремін. Сонымен короче біраз уақытым кетеді сонымен, или солай жібере салам, қалай бар солай позор түсетіп контент жинап дегендей. Бірақ енді жаңа ұмытып қалдым бір нәрсе айтайын деп жатқан. Өзіңіз сату бойынша бұл жеке брендті қалыптастыру мысалға әрбір адамға керек деп ойлаймын. Саясаткер болсаң да, кәсіпкер болсаң да, ұстаз болсаң да, мобилограф болсаң да, мысалға жеке бренд арқылы мен Ерасыл деген бауырымды танимын. Менің ойымша ол қаламыздың ең мықты мобилограф, өте сапасы жақсы видео түсіреді. Осындай жігіттерді қолдасақ. Иә, әрине. Қоса кетейін, мына жерде жаңа Есен жол Бәкежан бауырларымыз айтып отыр ғой. Жалпы негізі өз өзіңді сату деген сөздің өзі бір қорқынышты естіледі. Иә, қорқынышты. Өте жаман естіледі. Бұл енді өзін сату деген өзі, тем более адамды сату деген өзі бір ыңғайсыз дүние ғой. Сондықтан адамды қадір қасиеті кетіп қалуы мүмкін. Сондықтан бұны сату емес, өзіңді бағалату деп алсақ дұрыс болатын секілді. Қоғамға таныстыру, қалыптастыру. Өзіңді бағалата, мысалы кез келген өнер бағалану керек. Өнер бағалану керек. Сату дегенде ол негізі прямой айтылған сөз емес ол, астарлап айтылған сөз. Оны қабілеттеріңді көрсету. Әрине, әрине. Сосын жеке бренд. Бұлай айтқым келеді, негізі көшеде жүреміз ғой, мысалы адамдарды түсіргіміз келеді, енді бізде көрсеткіміз келеді де ол кісі. Бірақ қазір көбі бір ұялшақ, бірақ әлеуметтік желіде отырады, соны қарайды, бәрін бақылайды, бірақ өздері түскісі келмейді адамдардың. Сол үшін енді барлығын айтқым келеді, енді қазір телевизияда көретін кісілер де бар ғой. Негізі өздерін де көрсете білу керек адамдар. Егер де біреу келіп, мысалы мен мынандай қызық болды, бір кісілерге барамын, сіздерді фотоға түсіруге бола ма деймін ғой. Сосын айтады, сразу айтшы бағасы қанша дейді. Сосын мен айтамын, жоқ бұл тегін, ешқандай ақша алмаймын, просто сіздердің қарап тұрасың. Иә, ол кісілердің эмоциясы, түрлері келіп тұрады да, бір фотоға күшті шығатын, балалары мороженое жеп отыр мысалы, соны түсіргім келді. Сосын ең соңында біраз түсірдім, сөйлесіп сосын негізі енді ақша сұраған жоқпын ғой, бірақ соңында бір қалтама ақша салып кетті да. Үй аға, мен әр жерде айттым ғой сізге ақша алмайын деп. Жоқ, бұл сендердің еңбектерің дейді да. Сол үшін еңбекті бағалап жатқан енді барлық адамдарға рахмет. Сол енді ең бірінші айтарым, ұялмаңыздар ешқашан да. Бүгіннен бастап блогер боламыз. Ақша сырып кетеді. Осы тақырыпқа қоса кететін болсам, жаңағы өзіңді сату керек, сата білу керек деп отыр ғой. Менің ойымша адам өзін емес, өзінің еңбегін сата білу керек. Еңбегін сата білу керек, ол адамға өте қажет. Неге? Себебі еңбегін сата алмаған адам өзінің арын сатып кетеді деген қазақта әдемі сөз бар. Еңбегін сатпаған арын сатады деген. Сол себепті өзінің еңбегін, өзінің жасап жатқан жұмысын адам дұрыс сата алса, ол өзіне болашақта көп пайда әкеледі. Жақсы, көптен көп рахмет. Енді қаламыздың топ мобилографтардың бірі Ерасыл, енді бір ауыз сөз өзіңіз қосып қойсаңыз. Қайырлы күн құрметті әріптестер, жиналған қауым. Жаңа өзін сату туралы айтып жатыр ғой. Өзін сату дегенде өз өзін сата алу да бір жағынан бір өнер. Өйткені мысалы сіз өзіңіздің бүкіл оборудование, съемка, монтаж айтып жатырмыз, мобилографқа келетін болсақ, сол түгелін есептеген кезде, осындай бағаны айтқан кезде бізде павлодарда ол аса қатты бағаланбайды. Адамдар ойлайды, ол оңай жасалады. Өзім бір сондай неменің куәсімін, бір клип түсірген болатынбыз. Мен сол кісі түсірген
кісі айттым, жүріңіз менімен бірге монтаж жасаңыз дедім. Ол кісі 3 сағат отырды, болды, мен істей алмаймын, арай өзің соңынан аяқташы деді мысалы. Сонда ол кісі түсінді, неге сонша тұратын бағасын, еңбекті түсінді. Сосын бірақ ол түсінді. Егер солай әрбір адам солай өз-өзін орнына қойып көрсе, сонда мысалы бағасын неге сондай сапада екенін соны түсінеді. Мысалы, сатуы керетін болса. Сол өз ойын айтайын дегенде. Ал мен таныстырғанда, өз-өзін таныстырған кезде осы мобилография айналысуыма жыл болды. Неге мен мобилография таңдадым? Өйткені сол барлықтарыңыз білесіз, карантин уақыты болған. Бұрын тойда ән айтып жүрген болатын, содан кейін сол карантин арқасында үйде жатып, сондай курс, мобилография курс таргетке видео шықты, соны алған болатынмын. Және де басында ол хобби ретінде болды, одан кейін адамдар көріп, сарафаны радио деген бар, әдемі бір контент түсіріп, бір кісіге одан адамдар таралып, қазіргі таңда табыс көзіне айналып отыр. Пайдасын болсақ, иә. Және де жаңа айтып отыратын болсақ, мобилографтар и видеографтар деген бар. Және журналистика и блогер деген сияқты айтты ғой. Мысалы, журналистиканы 4 жыл оқып, қаншама еңбектеніп, оны оқып, білім алып жүретін адамдар бар. Және де блогерліктің арқасында журналистикаға кетіп қалатын адамдар бар. Мысалы, сол сияқты видеографтар, кино түсіретін режиссерлер. Олар қаншама білім алып оқиды. Олардың да бір сондай бір немесі бар. Сөздер, сендер мобилографтар біздің намызды жеп отырсыңдар дегендерді мысалы айтатындар бар. Екеуінің арасы жер мен көктей. Бірақ қазіргі таңда телефонның сапасы сондай, кино, сериал да түсіруге болады сонымен. Өз ойым сондай. Жақсы, жаңа айтып өткендей сіз айттыңыз ғой, бір сторис түсіру үшін де бірнеше дубль жасауға тура келеді деп. Мысалы, біз секілді бір видео түсірейік десек, шыны керек, дәл сондай сапалы, сондай дүние шықпай қалатын жағдайлар болады. Кейде біреу түсіріп отқан кезде, ой, это аниме, рабочая сторона емес, мына жақтан түсірші дейді, қайт та барып, мына жақтан түсіресің. Иә, жалпы қандай жұмыстың болсын, ар жағында бір үлкен еңбек жатыр. 15 секундтық сторис болсын, жай бір сурет болсын, үлкен еңбек жатыр ар жағында. Жаңағы біреу нанымды жейсін деп журналистер айтып отыр дедім ба? Видеографтар айтып жатыр екен. Жоқ, ол кісілер өзінен көрсін деп ойлаймын. Мына жерде барлық келіп отқан адамдар еңбектің арқасында келіп отыр ғой. Мысалы санаулы ғана а так түсіріп отқандар қаншама ғой. Соны сіз көріп, мысалы сен кел еңбектің арқасында бәріміз осында отырмыз. Мамандар бар, бірақ өзінің жаңа есен жолда айтып кетті ғой, өзінің ұяңдығын салдарынан ба, бір өзінің еңбегінде көрсете алмайтын жүрген жандар бар негізі. Жаңа да айтып өттік қой, өзінің жұмысын сата білу керек, өзін сата білу керек. Ол енді лайықты деңгейде көрсете алмай ма? Мен айтайын. Қазір 21-ші ғасыр, заман дамып жатқан кез, каждый секунд, минут сайын заман дамып жатқан кез, менің ойымша бұл заманда адам қасқыр болу керек. Кез келген салада, кез келген өзінің саласында қасқыр болмасаң, сен ертең аш қаласында ең бар ғой, енді әрқашан білім даму үстінде болмасаң бұрында қалып қоясың, болды. Енді біз бағдарламаның барысында шыны керек сәл тақырыптан ауытып кеткенде сияқтымыз, өйткені біз жаңағы лайықты контент немесе лайк үшін контент деген дүниені бағаладық, содан кейін біз жаңағы журналистика мен блогерлерге қатысты әңгіме қозғадық. Бірақ қарап отырсам, дәл қазір осы жерде жиналған жастардың көпшілігі шынымен де жақсы бір дүние жасап жатқан азаматтар, азаматшалар. Оларға да қошемет жасауға болады, өйткені расымен де өзінің қоғамға пайдасын келтіруге тырысып жатқандар. Блогерлердің көпшілігіне осындай бір біздің өтінішіміз ба, тілегіміз ба, қандай контент жасасаңыз да бірінші кезекте өзіңіздің жаңағы подписчик жинауыңызды немесе қаражат жинауыңызды емес, шын мәнінде лайықты, елге пайдалы, әсіресе жастар қауымына пайдалы контент жасауға тырыссаңыздар екен деймін. Жаңағы мысалы ұлттық киімдерді насихаттап жатыр, қаланың көрікті жерлерін түсіріп жатыр, еңбекті насихаттап жатыр Нұрболат кәдімгі, ол еңбекті насихаттау. Осыны көру арқылы жастар үйренеді, иә. Ал бірақ бұл некен саяқ дүние, өкінішке қарай. Сондықтан да блогерлер қауымына осындай үлкен ұсынысымыз, тілегіміз бар. Ал енді журналистиканың дәуірі ешқашан кетпейді, ол өз деңгейінде қашанда. Тек әрине әр салаға қатысты сияқты журналистте де өзіндік мәселелері бар, өзіндік жаңағы түйткілдері бар, бірақ оның барлығы жеке бір бағдарламаға жүк болады деп ойлаймын. Жақсы, көптен көп рахмет сізге. Рахмет. Мен мамандықтың маңызы туралы айтқым келіп отыр. Жалпы егер мынау дәрігер қателессе ота жасау кезінде, бір адамды
өлтіру мүмкін екен, енді Құдай сақтасын. Ал егер журналист, не болмаса блогер қателессе, ол миллиондаған адамдарды адастырады. Өлтірмесе де санасын улайды да, яғни адастырады. Сондықтан бұл жерде енді бұл жерде мен дәрігерлердің бір несін статусын түсірейін деп отырған жоқпын. Бұл жерде мамандықтың маңызын айтқым келіп отыр да, яғни журналист болсын, блогер болсын, бұл өте маңызды сала. Сондықтан оларға қателесуге болмайды. Бірінші кезекте жалған ақпарат таратуға болмайды. Яғни кез келген ақпаратты тексеріп алу керек. Біздің қазіргі қоғамда осы ең жылдам тарайтын дүние ол фейк ақпараттар дейміз. Жылдам тарап кетеді. Бізде мысалы құзырлы органдар ресми ақпарат беріп болғанша, ол жалған ақпарат түгел әлеуметтік желіні желіде есіп кетеді, и адамдар соған сеніп қалады. Сондықтан осы жерде айтарым, яғни мамандықтың маңызына аса мән беру керек, яғни жауапкершілікпен қарау керек. Жақсы, көптен көп рахмет. Әрбіріңізге алғысымызды білдіреміз, алтындай уақыттарыңызды бөліп, бүгін біздің студиямызға келіп, осы тақырыпты бірге талқылағандарыңызға мында бір рет алғыс. Статистикаға сүйенсе, Қазақстанда 15 миллионға жуық адам әлеуметтік желі пайдаланушысы. Бұл тізімде еңбектеген баладан еңкейген қарияларға дейін бар екені жасырын емес. Көпшілігі өзін блогер ретінде дамытып келеді. Ең бастысы, лайк жинаймын деп әлеуметке лайк контент жасауды ұмытпайық. Кездескенше, күн жақсы, аман, сау болыңыздар.